Ох, міне жақсы соққа. Исламхан қайқайлап жатыр. Исламханнан доп көтерілді. Ары қарай соққы бола ма, жоқ па? Міне әдемі сәттердің бірі. Рикошет! Бірақ қараңыздар, Вадим Петров. Рафаэль Сабино тарапынан. Және қателік! Мына бір сәтті пайдалану керек қой. Қандай мүмкіндікті мүлт жіберді қазір. Айбола Бекен. Солғатталға пас. Қызылжар командасының шабуылы. Жоқ, қорғаушылар бірінші келді. Дегенмен қараңыздар, қызылдар жанды қоятын тұр жоқ. Міне тамаша мүмкіндіктердің бірі. Әлде шабуыл аяқталған жоқ. Иә, міне дәл қазір енді Ғафуржан Сүйімбаев өзінің алаңға не үшін шыққанын көрсетті дейік. Әрине бұл жоқ, пластун емес. Малыйға соқтығысып құлаған болатын, ал ары қарай доп көтерілді. Қорғаныста ойыншылар допты айбалаңнан алып шықты. Тайлы тұяғымен шабуылға кету керек қой қазір. Сүйімбаев. Тағы да капитан қақпаның алдына асырылған пас. Міне гол! Бірақ офсайд бар секілді. Әбікен ба, кім гол соққан? Беседен ба гол соққан? Офсайд секілді. Мен бірден варды қарады. Және гол дейді, я, гол дейді. Гол саналды. Ордабасы 0-1 есебімен алдыға шықты бұл матчта. Қадірмен көрермендер, матчтың 80 матчтың соңына дейін. Сол жерде белгілі болады. Егер Елімай жеңіске жететін бол. Ох, мына бір соққыны қараңыздар! Қандай мүмкіндік қызылжар ойыншыларында және капитан Березки. Болды, төрешінің сықырғын естуіміз керек. Бітті. Ордабасыны ресми түрде жеңісімен құттықтаймыз қадірмен көрермендер. Олар чемпиондық таласты әлі де жалғастыра береді. Ал мен тезірек қоштасам, алда тағы матчтар бар. Келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар көрермендер.